Жатыр мойынның қатерлі ісігі бүгінгі таңда әлемдегі ең өзекті проблемалардың бірі болып отыр. Жыл сайын 500,000-ға жуық әйел осы ауруға шалдығып, шамамен 288 мың әйел көз жұмады. Әрбір әйел дер кезінде емделіп, қауіпті дерттің алдын алса, мұндай қорқынышты статистика болмас еді. Жатыр мойынның қатерлі ісігіне әкеліп соқтыратын аурулардың бірден бірі жатыр мойнының эрозиясы. Бұл қандай ауру? Оның себеп салдары мен емдеу жолдары қандай? Бұл туралы толық ақпаратты гинеколог Күлзира Керімқұлқызынан сұрап білетін боламыз. Қош келдіңіз, Күлзира ханым. Әлемдегі көрсеткішті айттық, біздің елде жағдай қандай болып тұр? Жыл сайын жатыр мойынның обыры жиілеп, әйелдердің арасында кездесіп атыр. Сондықтан жатыр мойынның обырының ауруын алдын алу үшін әйел баласына бірінші жылына бір мәрте гинекологқа барып қаралу керек. Жатыр мойынның эрозиясы өзі шынайы эрозия. Эктопия, және эндоцервицит болып неше түрлі бөлінеді. Жатыр мойны дегеніміз бұл қынаппен жатырдың ортасында орналасады. Жатыр мойнының обырына әкелетін бірден бір аурудың бірі бұл жатыр мойнының эрозиясы. Жатыр мойнының эрозиясын біз білу үшін бірінші әйел жыныс ағзаларының ішкі және сыртқы бөлігі бөлінеді. Соны мен сіздерге көрсетейін деп отырмын. Бірінші әйел жыныс мүшелері бірінші ішкі және сыртқы болып бөлінеді. Ішкі бөлікке жатыр жатады, жатыр мойны жатады және қынап. Жатыр мойны ол жатыр менен қынаптың ортасында орналасады. Қалыпты жағдайда әйел баласы гинекологқа келіп, гинеколог қынапты қайнамаған қараған кезде жатыр мойны мынандай болады. Бұл деген таза шыққанда эрозия жоқ дегенді көрсетеді. Ал кейінгі кезде қынапты қайнамаған қараған кезде мынандай эрозия болады. Жатыр мойнының эрозиясы деп айтамыз. Жатыр мойнының эрозиясына не әкеледі? Жатыр мойнының эрозиясына бірінші жыныстық жолмен жұғатын аурулар әкеледі. Және әйел жыныс мүшелерінің сыртқы ішкі бөлігінің қабынуы әкеледі. Жыныстық жолмен жұғатын аурулар қабыну болатын болса, жаңа қалыпты жағдайдан кейін гинеколог қынапты қараған кезде осындай қызарған бөлікті көреді. Бұл бөлікті көргеннен кейін гинеколог оны кальпоскопия жасайды. Кальпоскопия дегеніміз, мынау жатыр мойнын 6 есе, 8 есе, немесе 10 есе микроскоппен үлкейтіп көреді гинеколог. Бұл жатыр мойнын біз тексерген кезде бірінші осы жатыр мойнынан біз нені алып, мына бөліктен, қызарып тұрған бөліктен біз цитологияға анализ алуымыз керек. Иә. Yeah. Жатыр мойны обырын алдын алудың ең бірінші алдын алу ол осы жатыр мойнынан біз анализді қалай алады, немен алады. Оны жаңа қызарған бөлікті мынандай цитощетка дейді. Осымен алатын болса, барлық бөлінік алынатта біз жатыр мойнының обырын ерте жаңағы тексеріп, цитология бойынша жаман жаңағы L-сил, H-сил, жеңіл және ауыр дисплазия немесе атипия болып жатса, клетканың әлі енді өзгеріп келетқан жерінен кальпоскоптан көріп, анализден көріп, біз ол әйелді ертерек онкогинекологқа жіберіп, жатыр мойын обырын алдын ала емдейміз. Бұл ауру жаңағы айттыңыз жыныстық жолдар арқылы жұғады дедіңіз, және тағы да қандай жағдайда осы диагноз әйелдерде болады? Не себеп болады оған? Бұл жатыр мойынның эктопиясы кейбір қыздарда туа бітеді. Эндокринологиялық құбылыстарға да байланысты болады. Сонымен қатар папиллома вирусы болады. Папиллома вирусының жоғарғы онкогенді тобы болады. Төменгі онкогенді тобы болады. Жоғарғы типті онкогенді топпен 31, 35, 45-ші дейміз, 10 түрлі болады вирустары. Соларда жыныстық жолмен әйел баласына жұғады, қыз баласына. Ол вирус папилломасынан жаңағы жыныстық жолдан сақтанатын ауру мүше қапта көмектеспейді, мысалға. Көбіне неге жатыр мойнының эрозиясы біз 45-50 жаста біз шығып жатады. Өйткені бұл вирус 20-25 жасында жыныстық қатынас кезінде әйел қыз баласына берілсе, ол 10-15 жылдан кейін ғана жатыр мойнындағы клеткалардың ішіне кіріп, оны жаңағы онкологиялық құбылыстарға әкеледі. Сондай ақ қыз балаларда дедіңіз. Яғни қыз баласында да эктопия болады, туа бітеді. Бірақ бұл тұқым қуаламайды. Бұл физиологиялық жағдай. Жатыр мойны обырына өтпеу үшін қыз әйел баласы жылына бір мәрте гинекологқа келіп тексеріліп,
көріну керек. Екінші, кальпоскопиян жасап көру керек. Үшінші, ең керектісі барлық әйел баласы орта буынды медбикелер болады. Олар сол циташетка мен онкоцитологияны қалай алатын білетін. Именно сол маманға бару керек. Егер ол дұрыс алынбаса да, біз жаңағы жатыр мойын обырын жіберіп қойымыз мүмкін. Циташетка емес. Кейбір кезде жаңағыдай ақша бөлінбей, жаңа фольтманамен ала салады. Өзінің инструментімен алмаса, онда біз жатыр мойының бірақ жерінен клетканы аламыз да, толық басқа жерлер алынбай қалды. Значит, біз жерден алған клеткаларымыз таза. Басқа жерінде клеткаларда жаңағыдай атипия, жаңағы жеңіл, тяжелый дисплазия болатын болса, ол әйелден біз өткіз жіберуіміз мүмкін. Ерте сатысында біз тексеріп. Дұрыс алынса анализ, біз обырдың алдын аламыз. Дұрыс. Дегенмен де 90% әйелдерде мынау бала босанғаннан кейін жатыр мойындағы эрозия пайда болады. Оған не себеп екен? Оған жаңағы босану жолдарының жарақаты, аборт кезінде жаңағы да жасаған кезде жарақат алса, сосын айтып тұр ғой, жаңағы қабынулар, сосын барып жаңағы жынысты жолмен жұғатын аурулар. Бұның барлығы әкелуі мүмкін. Сондықтан кейбір кезде көбіне әйел босанып болады да біз айтып отырып қой, мына кішкентай баланың мұрнынан суаға берсе не қалады? Мұрны қызарып кетеді. Сол сияқты да жатыр мойнында жаңағыдай қынаптан сұйықтыға ығып жаңағыдай көп бөлінділер бөлінсе жатыр мойны қызарып кетеді. Көбіне соны эрозия деп жатады. Бұл мүмкін жаңағыдай эндотергесі қабыну шығар. Сондықтан өзінің маман жеткізіп алу керек, яғни мамандарға ғана бару керек. Сондай ақ күйдіру мәселесі, мысалға бірінші баладан кейін эрозиясы болған анаға бірден күйдірмейді екен мамандар. Оны екінші балалы болғаннан кейін сондай қадамдарға барып жатады екен. Бұны сондай кеңестер береді екен көбіне. Бұған не дейсіз? Бұған мен не дейтінді, мысалға жатыр мойынын біз қарадық, кальпоскопияда снимок аномалды болса. Біз анализ раковый клетка онкоцитология анализ нашар болса, онда біз тумаған қыз болса да біз оны емдейміз, күйдіреміз. А егер мысалға екеуінде, үшеуінде туып жатыр, оның эктопиясы, кальпоскопиясы жақсы болды, анализ жаңағы раковый онкоцитологиясы жақсы болса, онда біз ол әйелді күйдірмейді жүруіміз мүмкін. Бұл индивидуалды, әр әйелді тексеріп бар, бәрін күйдіруге, жоқ, бәрін күйдіруге болмайды. Оны дәрігердің өзінің кеңесін өтіп барып айтуға болады. Бұл аурудың бірден бір емі ол күйдіру ғой. Басқа тәсілі жоқ қой, иә? Енді неме, азот қышылмен күйдіреді, сосын лазермен күйдіреді, сосын токпен күйдіреді, сосын қазіргі таңда аргонмен де күйдіруге болады. Аргонның да өте жаңағы тумаған қыз балдарына аргонмен күйдірудің пайдасы көбірек. Сол процедурадан кейін қалай жалпы әйел заты өзін күтіну керек? Күйдіргеннен кейін әйел баласында бір айға шейін жыныстық қатынас болмайды. Екі аптадан кейін келіп гинекологтың кеп көріну керек, бір айдан кейін қайттан келіп көрінеді. Бір айдан кейін кәдімгі қалыпты жағдағдай өмір болады әйелде, ешқандай. Ал енді эрозиясы бар әйелдің кезекті жүктілік аяғы ауыр болып, бала сәби дүниеге келуіне денсаулығына ешқандай зияны жоқ па? Ешқандай зияны жоқ. Емделіп барып бала көтеру керек пе? Егер әйел баласында жүктілік болса, біз оны ешқандай күйдіре алмаймыз ғой. Біз ол жаңағы әйелден онкоцитологиясын, анализін аламыз. Егер онкоцитологиясы жақсы болса, біз кальпоскопия жасатамыз. Қазір әр емханада консультация, әйелдер кеңес беру бөлімінде кальпоскопия бар. Екеуі бәрі жақсы болатын болса, біз ол әйелді босанғаннан кейін емдейміз. Жаңа айтып отырсыз, жылына бір рет міндетті түрде тексеруден өтіру керек деп. Ал енді өтпеген жағдайда, сол ауру адамның бойында бар жағдайда, иә, ол қандай да бір белгісін бере ме? Адам баласы оны сезіне ме? Белгісін бермейді. Эрозия туралы айтып тұрмын. Кейбір әйелдерде тексеру барысында ғана анықталады. А кейбір әйелдерде жыныстық қатынас кезінде қан кетеді. Кейбіреулерінде қынаптан көп бөлінді жаңағы, выделение көп келеді. А бірақ қалай болғанда да сезінеді, иә? Сезінеді. Жалпы гинекологтың қабылдауында болып, сосын шешіліп айтылу керек. Енді бұл эрозия қатерлі ісікке бір қауіп төндіретін бірден бір ауру болғаннан кейін, құрметті сіңілеріміз, осы ана мен бала бағдарламасын тамашалап отырған келіншектер, болашақ аналар, міндетті түрде кәсіби маманның айтқан кеңесіне құлақ асыңыздар. Жатыр мойынның эрозиясын біз уақытылы
тексеріліп, жатыр мойының эрозиясын емдейтін болсақ, жатыр мойының обырын алдын аламыз. Сондықтан әр атанаға, әр бір отбасында жаңағы үйінде қыздарыңыз, келіншектеріңіз болса, сіздер жылына бір мәрте гинекологтың қабылдауында болыңыздар керек. Сосын, екінші мәселе, жаңағы жатыр мойыннан цитологияны алу керек. Үшінші, ең керегі, мысалға, әрбір емханада үкіметіміз біздің ақша бөлініп атыр скринингқа. Тегінде тапсыруға болады ол. 40 жаста, 45 жаста жаңағы пап-тест дейді, соны тапсыру керек. Сосын, мүмкіншілік болса, жатыр мойынның кальпоскопиясын жасау керек, қыз әйел баласы. Алдын аламыз. Алдын аламыз. Жақсы. Енді түрлі мына заманда әр түрлі емге ауруға түрлі халықтық емнің тәсілдері ұсынылған. Түрлі тампондар дейді, төсегіштер әйел затына арналған. Соны салсаңыз, осы жаңағы барлық проблеманы алдын аласыз, соны тіпті емдейді деген түрлі жарнамалық нәрселерге сүйеніп, өздері үй жағдайында емделіп жататын жандарды көреміз. Сондай күнделікті қолданатын заттардың зияны бар ма? Бірінші дәрігерге барып көріну керек. Дұрыс, кәсіби маманның кеңесімен дейсіз ғой. Иә, құрметті қыз келіншектер, сіңілілерім, шын мәнінде бүгінгі өзекті қозғап отқан тақырыбымыз, әдетте біз ағайын туыс бауырлардың жағдайын ойлаймыз, жарымызға жағдай жасаймыз, балаларымызға қараймыз деп өзімізге қарауға уақыт таппай жатамыз. Ол дұрыс емес. Өзімізге міндетті түрде көңіл бөлуіміз керек, ертең күні өкінбестей жағдай жасауымыз керек. Пайдалы ақпарат, осы тақырыпқа байланысты көптеген сұрағымызға көкейдегі жүрген нақты жауап алдық. Рахмет.